Қарағандыда нөмір 3-ші жылу энергия орталығынан бағытталатын 3-ші жылу құбырының құрылысы жүріп жатыр. Ұзындығы 22 шақырым болатын магистралды құбыр желісі Қарағандының оңтүстік шығыс және оңтүстік батыс аумағындағы жылу тапшылығына қатысты мәселені шешеді деп күтілуде. Қала үшін маңызды жобаның бүгінгі аяқ алысы жайында тілші әңгімесінде. Мы сейчас находимся вот здесь. В этом году предусмотрено строительство вот этой части. Майқұдықтың жеткері жағында бүгінде жаңадан жылу магистралі тұрғызылып жатыр. Жұмыс кестеге сай қарқынды дейді. Аталмыш магистраль нөмір 3-ші жылу энергия орталығынан тікелей оңтүстік шығыс аудандарына жылу жеткізуге мүмкіндік береді. Жылуды жолда шығындамай сапалы ұсыну үшін 22 километрға жуық құбыр жолы жер астынан төселуде. Потребителям это даст... Бұл жоба тұтынушыға қосымша 400 гигакалория жылу энергиясын береді. Оның тиімділігі сол, қысқы мерзімде жылумен қамту сапасын жоғарлатуға, ал жаз маусымында ыстық сумен қамту сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Бүгінде мұнда бірінші насосты станция салынып жатыр. Жалпы осында 4 станция тұрғызылады. Аталмыш жылу құрылымдары жылуды салқындатпай жоғары температурада оңтүстік шығыс және оңтүстік батыс аумақтарына жеткізуге негізделіп отыр. Салынып жатқан жылу магистралін көгілдір тоғандар мен мұз сарайы аумағындағы жылу құбыр жолына қосады. Маңызды жоба бойынша барлық жұмыстар келер жылдың соңында аяқталады деп жоспарланып отыр. Біз жұмысты бұйыл бастадық. Шамамен 2 километрдей жер асты жолын қаздық. Жылу магистралі жер астымен өтеді. Бүгінде 3 километрдей құбыр сатып алынып жеткізілді. Құбырды ең алдымен жинақтап, қалпын келтіріп, дәнекерлейміз. Сосын жерге орнықтырып, төсейміз. Облыс әкімі қала бойынша жұмыс сапары барысында құрылыс алаңдарында болып мердігерлермен де тілдесті. Жеңіс Қасымбек Майқұдықта абаттандырылып жатқан үй аулаларындағы шаруа байыбын да зерделеді. Майқұдықтың 17-ші мөлтек ауданына қарасты 35-36 үй аулаларында аймақ көркейтіліп жатыр. Бұл аймаққа әткеншек, сырғанақ сынды басқа да спорттық ойын элементтері бар кешенді құрылымдар орнатылады. Шенеуніктер аулаларды көркейту бойынша шаруаны баяндады. Облыс әкімі тұрғындармен де тілдесті. Бақыт Күлматуова, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.